көрші деген өз сөздің өзінде тұр ғой қазақта негізгі сөздерді жақсы тауып қойған деп ойлаймын мысалы көрші дейді одан басқа сені ешкім көп е жақсы көре алмауы мүмкін одан көршінің өзінде бөліп бөліп жіберуге болады арғы көрші алыс көрші жақын көрші деген сіздің жақын көршіңіз есігіңіз жақын болған көршіден артық сізді ешкім көрмейді алла көреді бірінші екінші сол біледі сондықтан ыы ә, жаңағы пайғамбарымызға кеп бір сахаба сұрайды ғой ә, мен мына ә, көршіме сыйлық жасайын деп қайсысына жасайын деп көршілері бар екен да есігі жақынына жаса дейді яғни сізге жақын тұрғанына жасайды өйткені не бұл жерден ұғуымызға болады түсінуімізге болады ол сізді жақсы танып біледі сіздің жүріс тұрысыңыз күнделікті көрініп тұрады кіріп шыққаныңыз әдет ғұрпыңыз ы ә, сіз мұсылмансыз ғой енді сол мұсылмандағы сайсыз ба сай емессіз ба бәрін көршіден сұрап білуге болады да сондықтан жаңаға қазақтан қазақта нақыл сөздер бар ғой үй алма көрші ал деп, деп, деп жатады иә көрші ақысы тәңір ақысы деп жатады пайғамбарымыздың бір хадистерінде ыыы ә, келеді жаңағы ә, көрші менің ортадағы дуалға мысалға ә, жұмыс жасау үшін оны ә, көршің жақсы болса оны сұраудың да қажеті жоқ Жаңаға ортадағы мәселені біз қазір кішкентай бір кіріп кетсек бір жарты метр жиырма сантиметр кетіп соттасып жататын жағдай болады ол енді алла сақтасын осындай мәселелерді көршіменен жақсы мәміледе болып шешкен абзал болады оның шешімі бар тек өзіміз кейде сабырлық танытпаймыз ия болмаса оның жаман жағын көріп айтамыз ол бізге айтады сөйтіп дау дамайға араласып кетіп жатады жаңағы бір дуалға екі жақ сүйеніп тұрмайды керісінше екі дуал қойып алатындар бар да Ортада жаңа бір метр жерге екі д ананыкі бөлек мынаныкі бөлек ешкімді айыптамаймыз бірақ та дегенмен де исламда көршімен өте қарым қатынас жақсы қарым қатынаста да тұруды бізге алла тағала да бұйырған пайғамбарымыздың хадистерінде де бұйырық келеді осылай